өткен жылы елімізде 200 жұмышы қызмет орында қаза тапқан басты себеп техникалық қауіпсіздікті сақтамау десе де көрсеткіш жылдан жылға төмен деп келеді бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Серк Шапкені алқалы жиында мәлімдеді сондай ақ ә, қазақстан республикасы премьер министрінің орынбасары ералы тоғжановтың төрағалығымен өткен отырыста 2030- жылға дейінгі қауіпсіздік еңбек тұжырымдамасының жобасы талқыланып мақылданды техника қауіпсіздігін сақтау зауыттарда өндірістік нысандарда қауіпсіз жағдайларды болдырмау мен апатты оқиғаларды алдын алу үшін маңызды алайда осы қауіпсіздік техникаларына бейжай қарап жазтайым жағдайға тап болып жатқан жайттарды көз көріп құлақ естіп жүр өткен жылы елімізде осындай оқиға салдарынан 1465 қызметкер зардап шегіп 200 адам көз жұмды елімізде 6 бүтін оннан жеті миллион адам жұмыс істейтін үш жүз қырық мыңнан астам белсенді кәсіпорын бар осы мекемелердегі жұмыскерлердің еңбек құқықтарының сақталуын бақылауды екі жүз қырық алты мемлекеттік еңбек инспекторы жүзеге асырады олар өткен жылы бес мың бір жүз тексеру жүргізіп нәтижесінде он мың жеті жүз сексен үш бұзушылық анықталған жүргізілген жұмыс қорытындысы бойынша жұмыс берушілерге үш мың үш жүз жетпіс бір ұйғарым беріліп екі жүз жетпіс сегіз бүтін оннан екі миллион теңге сомасына мың үш жүз отыз төрт айыппұл салынған жұмыс орындардағы ембек жағдайларының нақты жай күйін бағалау және олардың нәтижелері бойынша шаралар кешенін іске асыру үшін 4206 өндірістік объекті аттестаттаудан өткізілді 15 бес бүтін оннан 5 астам өндірістік кеңістер құрылды онда 18нан астам техникалық инспектор ішкі бақылауды жүзеге асырады бұдан басқа 2796 кәсіп жеті ембек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау бойынша халықаралық стандарттар енгізілді бұдан басқа жиналғандар қазақстан республикасындағы 2030 жылға дейінгі қауіпсіз еңбек тұжырымдамасын талқылап мақұлдады тұжырымдама шеңберінде 2030 жылға қарай төрт негізгі міндет айқындалды тәуекелге бағдарланған тәсіл негізінде еңбекті қорғауды басқарудың ұлттық жүйесін жаңғырту кәсіптік тәуекелдерді төмендету жөніндегі шараларды экономикалық ынталандыру еңбекті қорғау саласындағы кәсіби құзыреттер мен ғылыми әлеуетті дамыту еңбекті қорғау саласындағы бақылау мен мониторингтің тиімділігін арттыру тұжырымдаманы іске асыру барысында 2030 жылға қарай зиянды және басқа да қолайсыз еңбек жағдайларында жұмыс істейтін қызметкерлер санын 15 ға дейін төмендетуге қол жеткізу өндірістегі жазатайы оқиғалар салдарынан зардап шеккендер санын нөл бүтін жүзден дейін төмендету сондай ақ еңбекті қорғау саласындағы бұзушылықтар үлесін 15 ға дейін азайту жоспарлануда қызметкерлердің еңбек мен және жұмысқа орналасуын қамтамасыз ету бойынша жұмысты жалғастыруды жұмыстан босату жұмыскерлердің еңбек құқықтарының мен және басқа да бұзылу тәуекелдеріне тұрақты мониторинг жүргізуді өндірістік жарақаттанудың өсуіне жол беретін жұмыс берушілерге шаралар қабылдауды сондай ақ еңбек жанжалдарына жол бермеу жөніндегі шаралар қабылдауды тапсырамын айта кетейік өткен жылдың басында республика бойынша жұмыс орындарын сақтау бойынша 144 бүтін оннан 8 мыңнан астам меморандум жасалды осы бойынша елімізде 2 бүтін оннан 8 миллион жұмыс орын сақтау қамтамасыз етіледі ахан иғлам тілік қабыл құмаров жаңалық қызметі